Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтары студияда Алмат Хамид, сурд аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгінгі рәттеріміз. Белгілі журналист, біртуар азамат Бейсен Құранбекке парламент сөзі сыйлығы тағайындалды. Мәжіліс төрағасы марапатты марқұмның жары Гүлмира Зербайға табыстады. Мердігерлер назарына, Амандық Баталов аулалардың абаттандырылуын өзі тексере бастады. Қалада жөндеу жүргізілген 53 ауланы тегіс тексеретінін ескертті. Қайнар Ақыбы зауыты жаңа технологияны іске қосты. Енді желі жасыл технология бойынша жұмыс істейді. Жақсының аты өлмейді. Мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулиннің бастамасымен биылғы парламент сөзі арнайы сыйлығы номинациясы халқымызға белгілі журналист, танымал теле жүргізуші ардақты азамат мезгілсіз дүниеден өткен Бейсен Құранбекке берілді. Арнайы сыйлық марқұмның жары Гүлмира Зербайға табысталды. Ол үнемі үздіктердің қатарында талып, марапатталды, жүлделі болды. Президенттік пулдың алғашқы қазақ тілді журналисі, әлеуметтік ток-шоудың ең үздік жүргізушісі, ең үздік облыстық телеарна директоры Бейсен Құранбек. Елдің баласы болып кеткен ардақтылдың аты елі барда ұмытылмасы анық, ардақталатыны хақ. Марқұм досым, әріптесім, қазақтың аяулы ұлдарының бірі, бірегейі Бейсен Құранбекке парламент сөзі жүлдесінің берілуі бұл өте заңды деп ойлаймын. Кеше ғана Бейсеннің аяулы жары Гүлмираның сөзін тыңдап мен қатты толқып кеттім. Бейсен үнемі қазақтың мүддесі тұрғысынан сөйлейтін. Егер журналистің айтқан сөзі ең болмаса бір адамның өміріне септігін тигізетін болса, бір адамның өміріне көмегі болса, журналистік міндеттің орындалғаны деп санайтын Бейсеннің кәсіби кредосы барлық журналистерге үлгі болу керек деп ойлаймын. Бейсен депутат болмаса да, өз сөзін парламенттің мінберінен сөйлемесе де, ол телевизиялық студиясын парламентке айналдырған ерекше журналист болатын. Бейсен Абайұлы журналистер жылдар бойы озық тәжірибе жинап қол жеткізетін мәртебелі марапаттарды 35 жасына дейін алып үлгерді. Қазақстан президент сыйлығының иегері, Нұрсұңқар премиясы, Тұмар номинациясы, кәсіби журналист ретінде шетелдің 50-ден астам мемлекетінде болып, халықаралық аренада президенттермен қатар жүріп, ақпарат таратты. Бірақ ол ешқашан еңбегім еленсе екен деген жоқ, еңбегім сіңсін деді. Ұзақ жылдар бойы осы мамандыққа берілгендігінің арқасында ол журналистиканың жауынгеріне айналды. Өзінің бір ертеректе берген сұхбатында нағыз журналист қандай болу керек, және оған берілетін ең жоғары марапат қандай дегенде былай деп жауап берген екен. Әдемі жазуды, жақсы сөйлеуді үйреніп алуға болады, және шеберлікпен тәжірибе уақыт өте келеді. Ең басты қасиет журналистке керегі ол бейжай болмау керек, өзінің халқының жанашыры болу керек деген екен. Ал ең жоғары марапат ол халықтың ықыласы. Егер сенің жасаған сюжетің, дайындаған материалдарың біреудің көмегіне жараса, пайдасы тисе, ол сенің міндетіңнің орындалғаны және еңбегің ақталғаны. Парламенттің арнайы сыйлығы өмірден өткен белгілі журналист Бейсен Құранбекке берілді. Жүлде марқұмның жары Гүлмира Зербайға табысталды. Жетісу телеарнасының атынан және қаракет айтуғың айтобының атынан сіздерге алғысымды білдіргім келеді. Бүгінгі өзіңіздің табыстап отырған осы парламент сөзі, сыйлығының өзі сол халқының ықыласы деп білеміз. Сол үшін алғыс айтамыз. Еділ Ермекбаев Хабар телеарнасында Бейсен Абайұлымен әріптес болды. Кейін сол сыйластық үлкен достыққа айналды. Талай іссапарда жол серік болып, талай қызықты күндерді бірге өткерді. Парламент сыйлығы екі досқа қатар берілді. Бейсекеңнің өзінің аяқ астынан бір звондайтыны бар. Батыр не істеп жатсын? Ана балалар тұрмысқа шығамын деп жатыр. Тойдың қамы қалай болып жатыр? Өзің денсаулығың қалай, жұмысың қалай деп. Сол кезде бір ана аласапыраң шауып жүрген кезде тоқтап ойланып, мен не істеп жүрмін деген сияқты. Бейсекең арқасында сондай ойларға тоқтап, кішкене артыңа жан-жағыңа қарап, сонымен жаңағы андасаңда келгенде де жаңа інің қарындастарынан таныстырып, Еділ көзқарыңды қарап жүр, салып жүр жастар.
сөйтіп әйтеуір елге көмектесуге, елге жақсылық жасауға асығып жүретін әрқашанда. Достың да досы бар, соның ішіндегі Бейсекенің орны бөлек, менің жүрегімде де, жанұямызда да өзіміз құрметпен сыймен қарайтынбыз Бейсекеңе. Енді мына марапатта да бірге алғанымызда Астананың көшесінде тойлап, бір жерде шай ішіп, сырласып, әңгімелесіп, біраз отырар едік. Әр қазақтың жүрегінде өзінің Бейсен Құранбегі өмір сүрді. Үлкендер тек теледидардан көріп ұлым десе, іні бауыр жақыннан көріп жанашыр тұтатын. Ол өзіне келген кез келген жанға дос та, ақылшы да, бауыр да бола білді. Сондықтан болар, оның келмес сапарға кеткеніне ешкім сенбейді, сірә сенгісі келмейді. Бейсен Абайұлы алдағы 90 айында 50-ге толар еді. Азиза Ғазезқызы, Ренат Өтеев, Нұр Сұлтан. Мердігерлер назарына, Талдықорған бойынша барлық аулалар абаттандырылуын Амандық Баталов өзі тексере бастады. Бүгін облыс әкімі тұрғындар шағымына сәйкес жалға Талдықорған жеке пәтер иелері кооперативіне қарасты екі ауланы тексерді. Қала басшылығы мен жауапты компания өкілдеріне сын ескертпелер айтты. Кемшіліктерді түзетуге мерзім берді. Биыл қалада бас аяғы 53 аула жаңарып жатыр. Қарашаның соңы 90-ның басында ерінбей әрбірінің сапасын көріп шығатынан ескертті. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Это что такое? Я у них задаю вопрос. А вы что, лужники нам делаете, что ли? Валентина Колбина жарықшамдарды санап әлек, лужники дейді кекете. Аулаларын Мәскеудегі олимпиадалық спорт кешеніне теңеп. Жөні бар, мердігер қос аулада 20-20-дан 40 жарық бағанын орнатыпты. Тұрғындар әсіре жарықтан ұйықтай алмай жүрген көрінеді. КСК төрайымы энергия төлем пұлын ойлап мазалы, қайтып төлейміз дейді. Бұл жалға Талдықорған кооперативі. Бұрынғы балалар әлемі дүкені артындағы жеті үй қарайды, төртеуі жатақхана. Аулалары обастан күтімсізден. Тұрғындары қала әкімінің есебінде Амандық Баталовқа наздарын айтқан еді. Облыс әкімі тапсырма берді, қаржы бөлді. Мердігер Асылтау серіктестігі көктемде кірісті. Әдегеннен істері көңілге қонбапты. Қос аулаға керекті керексіз темір қоршаулар орнатып тастапты. Жалпы ұзындығы 510 метр. Әкімде бас шайқады. Кішкене жасағанда ойланып, вот сюда сколько денег ушло? Вот видите, сюда сигареты бросают, окорки бросают. Кому он нужен? Вот это ограждение. Кішкентай балдар бір қораға тасын ба? Там да. Почему мяч чтоб не летал? А вот здесь зачем он нужен? Лишние затраты. За место этого ты еще красивее поставь вот здесь эти. Он строитель. С большим, огромным стажем. Әкім кәнігі құрылышы, тәжірибесі мол. Өзі келіп көрсін дедім. Мердігерлер жұмысы сапасыз. Әкім бірден байқап жатыр ғой. Енді жағдай өзгереді деп сенем. Обаста аулаларын жөндеуді сұраған Сабыр Мақажановтын, Права.кз медиа порталының бас редакторы. Осында тұрады. Мердігердің орынсыз тірлігін көріп, сабырын жоғалтқан. Таяуда әкімге бейне шағым жолдапты. Баталып бірден келді, түсіндіріп берді. Аула абаттандырудан ақша аяп жатқан жоқ. В этом году я на дворы только Талдықорғана 1 миллиард 554 миллиона тенге выделил. Я знаю, только на эти дворы я около 100 миллионов. Не около, а 100 миллионов. Нет, не, ну это, когда такое было? В прошлом году я за счет местного бюджета выделил 1 миллиард 22 с половиной миллиона тенге. 1 миллиард. Можно же сделать красивые, хорошие дворы, чтобы люди сказали спасибо большое. КСК-да 450 пәтер бар, 1200-дей адам тұрады, 30% балалар. Жоба бойынша бірнеше алаңқай бар, жасапты. Бірақ сапасыз, орнатқан дүниелерінің дені қолдан дәнекерленген темір терсек, кейбірінің тіпті не үшін орнатылғаны түсініксіз. Я, например, не понимаю, вот это вот, вот, например, вот это, ты спроектировал вот это? Ну, авторский, когда делает, ты не, мына не қырмайсың. Вот я, например, не понимаю, что такое. Әкім талай кемшілікті көрді, нұсқау тапсырмалар берді. Бірі асфальт төсеніш, кедір, бұдырлы, немқұрайлы төселіпті. Әкім келеді деп шашқан су әр жерде бір жиналып, тағы бір кемшілігін ашып берді. Ты должен верхний, должен быть мелкозерность. Уже вот у тебя вот это, через год он у тебя бәрлігі пытшығы.
Пандемия сылтау, асылтау серіктестігі мерзімінде созып жіберіпті. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі соттасып жатыр. Бұл өзі даулаула аталған жоба құрылыс монтаждау жұмыстары ағымдағы жылдың 15 сәуірін аяқталу керек болған. Мердігер мекеме асылтау жауапкершілік шектеулі серіктестігі уақытында өткізбегендіктен Талдықорған қаласының тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі мемлекеттік мекемесі ауданаралық экономикалық сотына жүгінген болатын талап арызбен. Соған сәйкес аталған мердігер мекеме күнделікті құрылыс монтаждау жұмыстарын өткізгенше, нысанды өткізгенше 0,1% қосымша құн төлеп отыр қазіргі таңда. Жаңағы Амандық Ғаббасұлының берген барлық ескертпелері назарға алынды. Барлығын жаңағы бір айлық мерзімде қараша айының соңына дейін жойуға тырысамыз. Әкім талабы түсінікті. Талдықорған заманауи көрікті қала болғанын қалайды. Аулаларда баттандыру ісіне бөлінер қаражатты соңғы 5 жылда 5 есеге ұлғайтыпты. Қарымды қайтарымы жоқ, жанашырлық танытпайсыңдар деп қала әкіміне реніш айтты. Әрапта аулаларды арнайы аралауын талап етті. Тек биыл қалада 2019 жылы басталған 27, биыл қолға алынған 26 аула бар. Қалай жасалғанын қараша желтоқсанда өзі тексермекші. Талап үдесінен шықпаған мердігер тізімін прокуратура мен қаржы органдары құзырына жөнелтпек. Гүлжанат Мақұлжанова, Абзал Нүсіпов, Жаслан Шымкенче, Жетісу телеарнасы. Қайнар АКБ зауыты жаңа технологияны іске қосты. Жаңа желі жасыл технология бойынша жұмыс істейді. Енді зауыт өндіріс көлемін 1,2 миллион аккумуляторға ұлғайтуға мүмкіндігі бар. Сонымен қатар экспорт жасайтын мемлекеттер саны да артпақ. Қайнар АКБ зауытында ескі батареяларды өңдеу мүмкіндіктері кеңейді. Енді жаңа үлгідегі аккумулятор корпустары толықтай қайталама шикізаттан жасалады. Бұл италиялық Ingitech қондырғысының көмегімен іске аспақ. Ескі аккумуляторлар қондырғыдан өтіп, электролиті толық залалсыздандырылады. Жаңа технологиялық желі арқылы зауыттың қоршаған ортаға келтірер зияны азаяды. Жоба Қайнар АКБ мен халықаралық жасыл технологиялар орталығы арасындағы меморандум аясында жүзеге асып отыр. Бұл қондырғының басқа қондырғыларын айырмашылығы өнімділігі өте жоғары және роботтандырылған. Адамдар тұрып жасайтын жұмысты бұл жерде робот атқарады. Және сапаға өте қатты көңіл бөлінеді. Бұл жерде жаңа технология енгізілген. Бұл бұрын біз тәулігіне 11 мың аккумулятор шығаратын болсақ, қазір тәулігіне біз 13 мың аккумулятор шығарамыз. Қазіргі уақытта зауыт жылына 2,5 миллион дана аккумулятор батареясын шығарады. Ал жаңа желінің іске қосылуының нәтижесінде кәсіпорынның өндірістік қуаты жылына 3,7 миллион аккумуляторға дейін өсуі мүмкін. Қайнар АКБ зауыты пайдаланған аккумуляторларды жинап, қайта өңдеп, кәдеге жаратқан үшін өндірушілердің кеңейтілген міндеттемелер операторы қаржылай қолдау көрсетеді. Мәселен, соңғы 4 жылда 4 миллиард теңгеден аса қаржы бөліпті. Аккумуляторды, жарамсыз аккумуляторды қалпына келтіруге байланысты, кәдеге жаратуға, осы қалдықтарды ластамауға осындай жоба бар Қазақстанда. Бұл утилизациялық бөлінетін қаржыны қайтып осындай жаңа мекемелерге оның қарқынын жақсартуға ақшалар бөліп жатырмыз. Соның бірі осы Қайнар АКБ. Зауыт өндіріс көлемін ғана арттырып қоймай, шетелдерге экспортты да көбейтеді. Қазіргі кезде Италия мен Біріккен Араб Әмірліктеріне сатыла бастады. Ендігі жоспар Қытай және Еуропа нарығына шығып, стартерлік және стационарлық батареялардың жаңа түрлерін дайындауды игеру. Алмат Хамит, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Жаркент жеріндегі жаңа кешен Көктал агробазасында сүт тауарлы ферма іске қосылды. Құны 3 миллиард теңге. Көктал ауылында құрылған 31 жаңа жұмыс орны ашылды. Өнім облыс орталығындағы GLC сүт серіктестігіне өткізіледі. Жалпы бұл облыста жартылай автоматтандырылған қондырғымен жұмыс істейтін алғашқы нысан.
Көктал агро көпсалалы кешен 2004 жылы құрылған. Сонан бері өсімдік шаруашылығымен айналысады. Негізінен жүгері жемшөп дайындайды. Бұл көп жылдық итальяндық тұқым әкеліп егіпті. 300 гектарды тамшылату, 300 гектарды жаңбырлату әдісімен суарған. 5 рет шөп шауыпты. Себебі шетелдік тұқым 25 күнде тез пісіп жетілет. Нәтижесінде 1,5 тонна жемшөп артық дайындаған. Бұлға жетістік болған емес, ірі кешен ай бұрын 1150 бас сүт фермасын іске қосты. Бұл Алматы облысы бойынша алғашқы жартылай роботтандырылған қондырға сауын каруселі. Неміс технологиясы бойынша Гея компаниясы құрастырып шығарған құрылғы 36 басқа арналған. Бізде әр сиырдың құлағында электронды шип орналасқандықтан, әр сиыр мысалы келіп сауынға кірген кезде қай уақытта сиыр қай орынға түсті, қанша литр сүт берілді, одан бөлік майлығы қанша, жаңағы болашақтағы, жаңағы одан кейінгі жаңағы ветеринарлық жұмыстар қай уақытта жүргізілу керек, ұрықтандыру, ұрықтанған жаңа тұяғын тазалау, осы бәрі осы электронды жаңа сырғаның арқасында, чиптің арқасында соны біліп отырамыз. Барлық сауын сиыр мәліметін мына монитордан көруге болады. Анализ метатрон дейді. Бұл ертеңгісі сауылған сүттің қай орын, қайсы каруселдегі неше литр сүттен берілді. И бүгінгі общий количество литр таңертеңгі бір ұдайдың өзі қана көрсетті. Қазір кешенде 600 бастыр, 164-ті сауын сиыр, 3 уақыт сауылады, күніне 3,5 тонна. Әр сиыр орта есеппен 20-25 литр сүт береді, майлылығы 4%. Сүті маңызды швециялық тұқым, әрбірінің құны 1 000 000 теңгеге жуық, арнайы Австриядан сатып әкелінген. Ферма 1150 басқа арналған, ол фуражный деп бірге қосқанда. Енді қазір көріп тұрған жерлеріңізде осында екі қорамыз бар, 400-400 бастан 800 басқа арналған. Сол жерде осы сауын сиырлар тұрады. Жаңағы сухостойымыз бар, содан кейін ремонтный молодняк дейді, тағы басқа қоражайларымыз бар. Жалпы саны 5. Бұл жерде мал туғызатын орынға дейін жасалынған. Еуропалық стандарт. Мынау 400 басқа арналған сауын сиыр қоражайы. Соңғы технологиямен жасалынған. Ішінде желдеткіш, су бүріккішіне дейін бар. Себебі Жаркент жазда ыстық аймақ. Қора салқын, ылғал болса сиырға жайлы. Сәйкесінше сүттің де өнімділігі жақсы болады дейді мамандар. Ісілгері кешенде жергілікті 120 адам жұмыс істейді. Тағы тұрғындар тартсақ дейді. Оған негіз де жоқ емес. Болашаққа жоспарлары зор. Жаңағы 25 тонналық завод қойсақ па деген ойымыз бар. Ол енді осы ферманы салардың алдында да көтерілген мәселе. Биыл міне 100% біз бітірдік. 3 миллиард ақша АКК-дан бөлінген. Осы фермаларымыз түгел салып бітірдік. Малымыз уже Австриядан келіп жатыр. Құдай білсе енді 7 ноябрьде 190 бас тағы келеді. Мұнан бөлік тұқым шаруашылығында қолға алуды көздейді. Оған толық мүмкіндік бар. Жұмысшылар да жеткілікті. Келешекте ғылыми республикалық көлемде үлкен тұқым өндіру зауытын ашсақ дейді. Жазира Исаева, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Жамбыл ауданы Аққайнар ауылында белгілі тарихи тұлға Жанай Шонайұлына арналып ескерткіш қойылды. Монументтің ашылуына мәжіліс депутаты Серік Үмбетов бастаған ел ағалары мен зиялы қауым өкілдері қатысты. Әйгілі Жанай батыр, Тәуекел және Есім хандардың тұсында, яғни 1536-1621 жылдар аралығында өмір сүрген. Шапырашты тайпасының бірлігін сақтауда және елді сырттан келген жаудан қорғауға ерекше еңбек сіңірген бірегей қолбасшы, қазақ жеріне көз алартқан талай жаудың басын қанжығасына байлаған дарабоз тұлға. Өмірі ат үстінде өткен қарт батыр жасы 80-ге жақындағанда 17 жасар Қарасай батырға батасын береді. Яғни рулы елдің ұранына айналған ер Қарасайға қолындағы бөрілі байрақ ту мен асылдан соққан қылышын сыйлап ел тағдырын сеніп тапсырған. Бұл аңызға бергісіз ақиқат осы күнге дейін ел аузында айтылып келеді. Тарихи тұлғаға ескерткіш орнату арқылы жас буынның жадында ұлт мақтаныштарының есімі мәңгілік сақталады. Бұл өскелең ұрпаққа берер өнегеміз, деді игі шараны қолдаған Серік Әбікенұлы. Есім ханның басына үлкен қиыншылық түскенде де Жанай атамыздың еңбегі зор. Жекпе-жекте талай батырларын жеңіп, былай айтқанда Есім ханға тіреу болған адам. Келешекте осы балалар өседі, көреді. Жанай атамызды осы жерге қойса келешекте оны биік тұғырға қоятын азаматтар да шығады. Әркім өзінің туған жерінде, туған ауылында мүмкіндігінше жағдай жасау керек.
Осыдан 60 жыл бұрын іргетасы қаланған Хан Тәңірі халық театры қайта шымылдығын түрді. Жастардан құрылған өнер ұжымының тұсауы Талдықорғандағы Бикен Римов атындағы драма театрда кесілді. Мұқағали ақынның поэмасының негізінде Аққулар ұйықтағанда қойылымы көрерменге ұсынылды. Көпшілік ықыласына бөленді. Хан Тәңірі халық театры араға 23 жыл салып көрерменімен қайта қауышты. Қазіргі күні жаңа атауға ие болған өнер ордасы бұрын Нарынқол халық театры болған. Бұл атақты аталған ұжым 1963 жылы қорғаған. Шараясында зиялы қауым өкілдері журналистермен жүздесті. Бас қосуға Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткерлері Асқар Наймантаев, Тұңғышбай Жаманқұлов, театрдың алғашқы актрисасы Алтынкүл Ысқақова қатысты. Жиында Хан Тәңірі театрының тарихынан сыр шертіліп естеліктер айтылды. Міне бірінші болып Алматы облысының әкімі Амандық Баталыш қорғап, осыны қолға алып, мінекей бұрын 60 жыл болған құрылғанына Нарынқол халық театрының қайта туу, өмірге қайта келетін құрметті күніменен қуанышта жүздесіп отырмыз. Халық театры деген ол халықтың жүрегінен шығатын өнер. Жалпы өнер жүректің емес, білектің ісі деп айтамын мен ылғи. Нарынқол халықтық театрының Алматы қаласына жақындығы оның шығармашылық өсу өркендеуіне көп септігін тигізді. Театрдың іргетасын қалаушылардың бірі әрі алғашқы режиссері Мақай Нұрқасов. Негізін қалаушылардың қатарында Айтулы ақын Еркін Ібітанов, жазушы Тұрсынбек Тілемісов, Тұра ақын Сыдықова, Нұрлыбек Жылқайдаровтар бар. Бүгінгіне Алматы облысында 17 аудан үш қаламыз бар ғой. Соның 11-інде бүгінгіне халықтық театрлары ашылған. 11-нің 6-ауының халықтық атағы бар театрлар. Бесеуі әлі атағын қорғаған жоқ. Енді осы жылдың соңына дейін барлық аудан мен қалаларда біз осы халықтық театрын ашамыз деп жоспарлап отырмыз. Жаңағы Алматы облысы әкімінің орынбасары Рустам Алимен келісіп, келесі жылы осы халықтық театрларға 2-ден бе, 5-тен бе, 3-тен бе әр халықтық театрға штат мәселесін шешіп беруге сұрақтарын қарастыратын боламыз. Қойылым қарасазды қосақын Мұқағали мен Еркін Ібітанов бейнелері қауышқан сәттен басталды. Олардың жастық шақтары суреттеліп, өлеңмен өрілген өмірлері көрсетілді. Сахнада сол кезеңде шыққан әуелі әндер шырқалып, жалынды жырлар оқылды. Жалпы Хан Тәңірі театрының қайта ашылуына мұрындық болған Асқар Наймантаев. Сатира Саңылағы ата-анасының маңдай тері сіңген театрды қайта жаңғырту перзенттік парызым деп толғанады. Қалпына келу керек болды. Халықтың сұранысы болды. Халықтың талабы сол. Бұл менің тек қана әкеме шешеме ғана жасап жатқан құрметім емес. Сол жерде халықтың өзінің аңсаған театрын, аңсаған өзінің сахнасына қайтадан қайтап алып келуіміз. Бүгін сол тұсау кесіп отырған дүниемізді әдейі Мұқағалидың шығармасына да бұрып отырғанымыз сондықтан болып отыр. Өйткені сол өңірдің театры, сол өңірдің авторымен ашылғанын жөн көрдік. Нарынқол халық театрында көптеген азамат ұзақ жыл табанды еңбек етіп ел құрметіне бөленген. Оның құрамында Меліс Серғалиев, Клара Қалиева, Света Базарбаева, Еркін Әбдіқалов сынды тағы да басқа тұлғалар бар. Қойылым Мұқағали ақынның Аққулар ұйықтағанда поэмасы желісімен дайындалған поэтикалық сазды драмаға ұласты. Онда бесікте ауырған сәбидің қалжыраған ана мен шарасыз әкенің өмірлері суреттеледі. Сондай-ақ аласұрған бақсының жұлқынысы күңіренген күмбірлі әуенмен айшықталады. Бұрын сонда Мұқағалиды 2018 жылы Мұқағали мүшәйрәсінде сомдап шыққан болатын Аққулар ұйықтағанда поэмасынан. Содан кейін міне екінші рет сомдап тұрым. Бұл жерде Мұқағалидың бір ерекшелігі болып тұр. Мұқағали жаңа баян тартып ән салады да, Мұқағалиға осы жолы біз ән салдырып кәдімгідей басқа қырынан көрсетіп жатырмыз Мұқағалиды. Салтанатты шара облыс орталығында жоғары дәрежеде аталып өтті. Бұл сахнада қарашайының екісі күні Қарадал ауданының театры қойылым қоймақ. Медет Жұмабай, Ғабит Қабдырахман, Жетісу телеарнасы. Қуан сәби осындай атаумен Талдықорғанда облыстық кәсіподақ ұйымының ұйытқы болуымен қайырымдылық акциясы өтті. Аясында кәмелетке толмағандарды бейімдеу орталығы, спорттық жабдықтар, ойын құралдары антисептиктермен қамтамасыз етілді. Шара барысында жомарт жандар мекеме тәрбиеленушілерімен тілдесіп, олардың өнерін тамашалады. Бүгінде бұл орталықта 30-ға жуық жеткіншек тәрбиеленіп жатыр. Еске салайық, мекеме 2011 жылы құрылған. Содан бері кәсіподақ ұйымына мүше. Сондықтан мұндай игі акция мекеме қабырғасында жыл сайын өткізіледі. Айта кетейік, облыстағы бұл ұйымда 65 мың адам бар. Оның 27 мыңы Талдықорғанда тіркелген.
бір бала қуанса, мын періште қуанат дейді ғой, сол сияқты осы балалар. Не құрлым, бұл жай балалар емес қой, мынандай өмірдің қиын шағына тап болған балалар. Енді бұларға біз мемлекет тарапынан көмек көрсетіп отыр. Біз де енді кәсіподақ тарапынан да қолдан келгенше көмек көрсетеміз, келешекте де көрсетеміз. Қадірменді көрермен, бүгінге айтар ақпараттар легі осындай болды. Келер күні амандықта сауықта қауышайық.